Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Ақтөбе қаласында әскери бөлімге лаңкестердің шабуылы кезінде мерт болған кіші сержант Берікжан Қалиевтің отбасы Орал қаласында пәтер жалдап тұрып жатыр. Әскери қызметкердің жесірі қазір 4 баламен жалғыз қалғаны мәлім. Әлі бірде бірі кәмелеттік жасқа толмаған балаларды өсіру, бағып қағу Берікжанның жары Нұрсұлу Қалиеваға оңай болмайды. Қызмет бабында ел тыныштығын күзетуде шейіт болған азамат Аматтың жанұясына шаһарымыздағы 55-17 әскери бөлімі арнайы барып, хал ахуалын біліп қайтты. Арнамыздың тілшісі де қайғыдан қан жұтып отырған отбасыға көңіл айтып келген болатын. Қапыда Арыстай азаматынан айырылып аңырап қалған Нұрсұлу Қалиева шетте 4 баламен жалғыз қалды. Қазір отбасы қаладағы жатақханалардың бірінде 30 мың теңгеге бір бөлмені жалдап тұрып жатыр екен. Нұрсұлу жақында ғана жұмысқа шыққан, бірақ мардымсыз жалақысы ішіп жемнен артылмайды. Жаста болса, қайғыға қайыспаған ана балаларының алдында көз жасын көрсетпеді. 4 баламыз бар. Тәрбиелеп отырған. Енді барлық жақтарынан көмектесіп жатыр. Өйткені рахмет айтамыз. Осы балдарына нөлеуайға барады, балдарымыз садикті естесе деп едік. Орналастырсақ, қызымыз бұйыл 4 жасқа толады. Садик жағынан көмегі болса. Балалар мен жары Берікжан Қалиевті осыдан 3 ай бұрын көрген. Отбасылық жағдаймен Орал қаласына көшіп келгеннен кейінде олардың халін үнемі біліп тұрған. Ал енді асқартаудай әкелерінің жоқтығына ешқайсысы сенгісі келмейді. Әскерилер сыйға тартқан жауынгерлік бас киімді мақтанышпен киген 9 жастағы үлкен ұлы өскенде әке жолын қуып әскери адам болуды армандайды. Өскесін әскери адам боламын. Сабағымды оқып жақсы бітіріп әскери қызметке барғым келеді, әкемнің жолын қуғым келеді. Биыл 4-ші класқа барам. Мен әкеммен мақтанам әрине. Әкем мен үшін қазіргі кезде батыр болып саналады. Менің папам сабырлы болатын және керек кезде бізге ақылын айтып, тәрбиелеп отыратын. Және бізге қамқор болып, әрдайым сабырлық көрсетіп, жақсы-жақсы сөздер айтатын. Отбасының тұңғышы Гүлайна қазір 14 жаста, ал кенжесі Гүлдана 3 жаста. 5 жастағы әділет мәңгілікке әкесін көрмейтінін әзірге түсінбейді. Айы отыр, батада, екі қолқалтада. Апай сұраса, иқты қалады масқара. Көмек көрсетіп қолышын беру мақсатында 55-17 әскери бөлімінің қызметкерлері Берікжан Қалиевтің отбасын іздеп арнайы үйлеріне келіп отыр. Әскерилер отан қорғау жолындағы қызметте көз жұмған батырдың жары мен балаларына көңіл айтып хал жағдайларын білді. Қажет жағдайда көмек қолын созамыз деді. Ұлттық ұланның 3 әскери қызметшісі қаза тапты. Соның бірі сержант Қалиев Берікжан. Яғни біз Қазақстан Республикасының ұлттық ұлан әскери қызметшілері осы Берікжанның үйіне келіп, оның отбасымен танысып, яғни оның отбасы қандай жағдайда қазір күй кешіп жатыр, соның бәрімен танысып өттік. Яғни біз олардың Берікжанның отбасының өмір сүріп жатқан жағдайын көрдік, яғни олар пәтер жалдап отыр. Мейіржан Қалиев әскери салада 8 жылда еңбек еткен. Аса ауыр қайғыға бізде арнамыздың атынан ортақтасып, көңілімізді айтамыз. Ал есілердің артында қалған ұрпағына көмек қылып жетілдіруге қол ұшын беруден аянып қалмайық ағайын. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Грабарев, ТДК Қырғиқа, телеарнасы. Қазақстан Республикасының бас прокуратурасына құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитеті Батыс Қазақстан облысы бойынша басқармасы заман талабы саналған инновациялық технологиялардың көшемен жаңа жобаларды іске асыруда. Жаңашылдық service.profstat.kz сайтына енгізілген қылмыстылық, жеке және заңды тұлғалардың айыппұл өтеулері, жол көлік оқиғалары және кәмелет жасқа толмағандардың қылмысы көрсетілген карта болып отыр. Атаулы картадағы мәлімет кез келген адамға қол жетеді дейді сала мамандары. Толығырақ ақпарат Болатқызы жалғайды.
Атаулы бастама ұлтжоспарының 32-ші қадамында нақтыланғанын айта кеткен жөн. Қылмыссылық, жеке және заңды тұлғаларын айыппұл өтеулері, жол көлік оқиғалар және кәмелет жасқа толмағандардың қылмысы көрсетілген карта Қазақстан Республикасының Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінің servis.pravstat.kz сайтында қолжетімді. Осы ретте қылмысын ошағын картаның көмегімен әп-сәтте белгілеп алдын алу да бірінші кезекте ішкі істер органдарына, әкімдерге, білім беру мекемелеріне пайдалы, дейді сала маманы. Яғни әр адам сайттағы картадан қылмысты қай көшеде, қай үйде жасалғанын да біле алады. Бүгінгі таңда қылмыстық карта республиканың барлық облыстарында қол жетімді. Жалпы біздің барлық жаңа атап өткен карталарымыз servis.pravstat.kz адрес арқылы, мекенжай арқылы интернетпенен кез келген тұлға жаңа интернетпенен кіріп мәлімет алуға болады. Соның ішінде мысалы қылмыстық картасы бойынша айтып өтетін болсақ, қысқаша тоқталып, бұл қылмыстық картасында жалпы кез келген жаңа құқық қорғау органына келіп түскен қылмыс жөніндегі арыз шағымдар арнайы базаға тіркелгеннен кейін сол мезетте, деп айтуға болады, осы картадан бейнеленеді. Яғни Орал қаласының ішінде атап айтатын болсақ, Орал қаласының ішінде қай көшеде, қай үйде қандай қылмыстар көптеп болатындығы жөнінде мәліметтерді осы карта арқылы көруге болады. Жиында бұдан өзге қазіргі уақытта заңды және жеке тұлғаларға салынған әкімшілік айыппұлдардың өндіру мәселесі де шеткері қалмады. Айыппұлдардың өндірілуі өткен жылмен салыстырғанда едәуір артып, 70% алқымдаса керек. Списание штрафов. Айыппұлдарының өндірілуі облыс бойынша өткен деңгейге қарағанда көтеріліп келе жатыр. Бүгінгі таңда бұл көрсеткіш 70%-ға жетті. Алдағы уақытта осы көрсеткіштен түсірмей, өндірілу пайызын жоғарылатуда тиісті мемлекеттік бақылаушы органдармен жұмыс жүргізілетін болады. Құқықтық статистика мамандары атап өткенде, атаулы бастама бүгінде Бөрлі ауданында іске қосылып, қарқынды жұмыс жасауда көрінеді. Дегенмен үстіміздегі жылы өңірдегі барлық аудандардың карта жобасына қосу көзделуде. Ақбота Болатқызы, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТТК 42 телеарнасы. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі медициналық сақтандыруды енгізу науқаны аясында облыстық клиникалық ауруханада ақпараттандыру жұмыстарын жүргізді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру елімізде үздік халықаралық тәжірибені есепке ала отырып, мемлекет, жұмыс беруші және әрбір адамның ынтымақты жауапкершілігінің негізінде әзірленген. Жиын барысында анықталғандай, мемлекет азаматтарды тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемімен әрі қарай қамсыздандыруын жалғастырады. Келесі жылдың бірінші қаңтарынан бастап мемлекет, жұмыс берушілер, өзін өзі жұмыспен қамтыған азаматтар әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлеуді бастайды. Ерекше санаттағы азаматтар үшін мемлекет төлейтін жарнаның мөлшерлемесі орташа айлық еңбекақының 7%-ын құрайды. Сонымен қатар мөлшерлеменің көлемі 2017 жылы 4%, 2018 жылдан бастап 5%, 2023 жылдан бастап 6%, 2024 жылдан бастап 7%-ға сатылай өсетін болады. Жұмыс берушілер жарнасы мөлшерлемесінің жалпы көлемі кірістің 5%-ын құрайтын болады. Аударым 2017 жылы 2%, 2018 жылы 3%, 2019 жылы 4%, 2020 жылы 5%-ды құрайтын болады. Әрбір азамат өзінің айлығынан, жұмыс істеп жүрген азаматтар өзінің айлығынан 2019 жылдан бастап 1% төлейтін болады, 2020 жылдан бастап 2% төлейтін болады. Сонымен қатар мынау жеке кәсіпкерлерге де оған өз атына деңгей бекітілген. Дина Нұрпейісова мен Сейтек Оразалыұлы атындағы республикалық күйшілер байқауының бас жүлдесі алматылық күйшінің қанжығасында кетті. Республиканың түкпір-түкпірінен келген 15 күйшінің ішінен 10 домбырашы ақтық финалға өткен болатын. Осылардың ішінен бас жүлдеге Қазақ ұлттық консерваториясының студенті Азамат Шынаров лайық деп таңылыпты. Домбырашылар бәйгесін тамашалап қайтқан тілшіміз толығырақ айтып берсін. Екі күн бойына Ақжайық аспанында әуелеген күй күмбірі өз мәресіне жетті. Домбыраларын арқалап Қазақстанның түкпір-түкпіріне жиналған 15 домбырашының ішінен қазылар алқасына үздіктерді анықтау қиынға соққаны сөзсіз. Домбыраны үйреткен үлкен әжем болатын, содан кейінгі музыкалық мектептегі болған ұстазым Аққалиев Азамат, қазіргі таңда Дина Нұрпейісова атындағы Халықтық музыка академиясы Атырау музыка колледжінде дәріс алып жатырмын. Күйшілер әр тур сайын 5 күйден ойнайды. Осылайша олардың шеберліктері тексеріледі. Бұл байқауда күйшінің сахнада өзін өзі ұстауы, сахна мәдениеті, киім киісі бәрі сынға түседі. Ал басты баға күйшінің күйді ойнау шеберлігі мен домбыра қағысына, күйді халыққа жеткізу шеберлігіне қарап бағаланады.
осы байқаудың жеңімпазы Азамат Шынаров. Азамат негізінен осы Батыс Қазақстанның тумасы, алайда байқауда Алматының намысын қорғай келіпті. Байқаудың бас жүлде иегері Шынаров Азамат, Алматы қаласы. Құтты болсын. Бас жүлде иегері 300 мың теңге ақшалай сыйлықпен марапатталады. Дина Нұрпейісова мен Сейтек Оразалы ұлы атындағы күйшілер байқауы осылайша өз мәресін жетті. Ұлттық өнерді ұлықтаған аймаққа Алматыдан келген ғалымдар да ризашылық танытып жатты. Құрманғазы мен Дина Шешейдің осы кесен несінің осы жерде үлкен ескерткіш ашпақшы екен. Ол да бір мына ұлт саясатының мына Батыс Қазақстан облысында үлкен сондай тәрбиелік мәні бар екенін, сондай ақ ұлттық идеяның саясаттың несі бар екенін біз соған қуанып отырмыз. Иә, біздің облыста Дина Нұрпейісова мен Құрманғазы бабамызға ескерткіш қойылу жоспарланып жатыр. Күй өнерінің отаны саналатын Ақжайық атырабында енді қос таланттың ескерткіші мен мұндалап тұратын болады. Лайым соған жеткізсін. Жанат Көшкінбай, Махамбет Қансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандық пен көріскенше.